президент кәсіпкерлердің әсіресе шағын және орта бизнестің дамуы экономикалық реформаларды жүзеге асыруда маңызды рөл атқаратынын атап елді дамыту үшін кәсіпкерлердің жаңа толқыны қажеттігін жеткізген болатын өз кәсібін ашып бизнеске ден қойған семей тұрғыны мақсатты іске асыруға еңбекпен талап керек дейді қазіргі таңда өз кәсібін ашуға қызығушылық танытатындар көп алайда бәсекелестік күн сайын артатын нарықта қалай ерекшенуге болатынын біле бермейді осы тұста бизнес саласында 9 жылдан уақыт бойы жұмыс қарып келе жатқан кәсіпкер өз тәжірибесімен бөлісті мой первый бизнес был в астане после дипломды алмас бұрын өз бизнес мен шағын бизнес бастауға шешім қабылдап 300 мүн тенге теңге көлемінде қарыз алдым алғашқы қадамым велосипедтерді жалға беруден басталды астанада бәсекелестік бар екендігін түсіндім одан кейін семей қаласына туған отаныма ұралып, бизнесімді азық түлік жеткізуден бастадым қалада аз жеткізу қызметі болмады нарық ашық болды осыған байланысты алғашқы ауқымды бизнесім тамақ саласына қатысты болды қазіргі уақытта кәсіпкер қоғамдық тамақтану саласымен айналысуда сонымен қатар өзге де істері бар жеке кәсіп алға басу үшін креативті көз қарас, батыл сәрекет керек дейді кәсіп бастауға ниет еткендерге кеңесімен бөлісті предпринимателям я бы дал следующийе совет менің кәсіпкерлерге беретін кеңесім мең алдымен трендте не болып жатқанын бағалаңыз өйткені қазір әлем жыл сайын жақсы жаққа жаңа жаңашылдыққа бет бұруда технология дамып келеді егер сіз бір орында тоқтап қалатын болсаңыз бұл сіздің артта қалғаныңызды білдіреді біріншілердің қатарында көріну үшін әр қашан ізден сүтінде болып кеңірек тереңірек үңіліп жағдайларға басқа қырнан қарауға тырысу керек сонымен қатар кәсіп ашуда туындаған қиындықтарға шешілмейтін мәселе ретінде емес берілген бір тапсырма ретінде қараса көз қарас өзгерет дейді ең бастысы адал еңбек түзуінет жіне табандылық керек Арайлы Малиханова әділжан Бейсанғазенов, Семейтелер телеарнасы